Сәлем, достар! Міне, Смолға келдім. Қазір Аяналарға заттар алып берейін. 24 сағат диванда деген челлендж түсірмекшіміз. Қазір ішіне кіреміз. Міне, ішіне кірдім. Екеуіне қазір бір су алайын, чипсыларын алайық. Чипсы, осындай йогурт алайын деп жатырмын, осындай айран және жаңағы нанын алып алдым. Қазір корзина алып алдым, сластеналарын, фантасын алып, қазір кассаға келіп жатырмын. Ух ты, касса, километр очередь. Ал мінекей, осындай заттарды алып келдім. Осындай Никитка дейді, кукурузные палочки, йогурттары. Кукурузный обязательно екеу алдық, екеуі қазір обязательно таласады. Осындай чокопай алдым екеуіне. Және фанталары бар, шоколадтары бар, міне, Альпен Гольд. Қазір осының барлығымен Аянаға челлендж ұсынып көремін, қалай қарайды екен. Ал кеттік. Аяна, сен мен осылай келе жатқанда уже білесің, иә, что то не то. Сен көптен сұрап жүрген челленджіңді істеймін деп бүгін шештік. Как раз выходной, демалыс. 24 сағат диванда деген челленджді сұрап жүретін ғой, сондай түсірейікші деп. Ал Кеттік. Саған 5-ақ минут уақыт беремін, Аяна, тез. Уже кетті ма? Иә, 5 минут уақыт. Тез заттар, керек заттарыңды жинап үлгер. Алихан. 24 сағат бойы диванның үстінде отырасың. Так. Маған сумка керек. Так, Сумка тез, немеге? тез, тез. Ол жерде бүкіл заттарым. Күшті заттарым. Мәссаған! Уй, не істеп жатсың? Ішіп жатыр. Тағы не керек? Ойбай, Алихан в шоке, түсінбей жатыр, не болып жатыр. Шон, а, не болып жатыр? Қайда жүгірді? Аяна, не істеп жатсың? Алып жатырмын, мне это надо. Не жинап жатыр, кәні? Мәссаған! А, Ахай, көмекші. Спасибо. Бірақ, Алихан, сен қатыспай ақ қой енді бұл челленджге, иә? Мәссаған, бұл тез уақыт өтіп жатыр. Аяна, ау, ау. Мына жерде ештеңе керек емес. Ау, ау, ау! Мәссаған, мә, жүгір, бар, апар диванға, тез, тез, тез. На всякий случай ала саламын. Мәссаған, көтер ананы, Шон. Ой, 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 бұларға только осылай керек қой. Әні, не болып кетті? Басым айналып кетті ғой. Так, болды ма, жоқ па? Болды ма, жоқ па? Аяна, 24 сағат отырасың диванның үстінде. Так, не керек, не керек, не керек? Заттарыңды бәрін алып ал. Мам! Вадим, а мне папа... А, Алихан, сен де алып ал соны, ал. Блокнот, анау, мынау. Так. Так. Нам-нам-нам-нам-нам-нам. Не ал, не жинадың, кәні? А, кітап та оқисың ба? Енді мен басқа не істеймін? Мәссаған! Мына жерде менде склад. Склад. Складыңды бүкілі көріп қойды. Мам! Ох ты, ручка, давай лақтыр, тоже керек. Так, Аяна, сотка, сотка керек па? Конечно. Соткаңды алдың ба? Да? Все. Зарядка, зарядка. Конечно. А. А, нет, стоп, стоп, стоп. Аха, а қалай ұйықтайсыңдар? Нет, ё-моё! Точно, туалет. Не знаю, Ой, ой, бісміллә! Е, ана жердің сосын қай жеріне Не секіресіңдер? знаю. Алихан туалетке жүгірді. Мәссаған. Все, болды ма? Реттеп алды. 30 секунд қалды, Аяна. Ва! Абайласайшы, Шон. Жаным. Не алып келдің? Не көрдім, соны алып келдім. Мәссаған, бүкіл мусордың бәрі. Мусор емес десейші, Аяна, иә? Шашың жинайтынды алдың ба? Шаш жинайтыныңды алдың ба? Резинка. А, резинкаң бар ма? Шон, жаным, шешпе, шешпе. Болды ма? Жаным. Так, енді мен қазір сендерге бір нем бар, перекустарыңды әкеп берейін. Сонымен 24 сағат диванда деген челленджімізді бастаймыз, иә? Иә. Ал, Алихан, Алихан, сен қатысатын болсаң, мына жерге түсуге болмайды. Көтер ана, мынау қалып қойыпты. Мынаны көтер. Нельзя, понял? Түспе, түспе, түспе. Это Жер ол лава. Мынау жер ол лава. Оны басуға болмайды, иә? Ал ендеше, реттеңдер. Мен қазір сендерге тәттілеріңді әкеп берейін, тамақтарыңды. Ö! Айттым ғой, оған сот жоқ. Бұл челлендж Аянанікі. Ахай, алып келдім, бері кел. Все, есть. Бар телефоның сенің. Жив. Қандай телефоны? Мына телефоны, даже түсінбей қалдым ғой. Сумканы А, міне, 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 міне. Давай, осы уақыт, осы секундадан сен қатысатын боласың, потому что мне скучно. Ну, конечно. Так, қазір мен алып келейін сендерге. Ал, міне. Ойбай, мынаны қайда қай жаққа тиеміз? Мына тәттілерің жейтін. Так, Осылай мына шетіне қойып қояйық. Болады онда. Мына жерге үстіне қояйын мына. Алихан, енді мынау Аха. сенің заттарың. Е, аяғыңды тигізбе, көке. Енді еще екі рет попыткаң ғана қалады. Үш попытка бар, иә? А, кстати, соны айтуға ұмытып кеттік қой. Иә. Үш попытка, бір попыткаңды сгорела ты уже. Уже с самого начала. Иә. Ал енді 24 сағат осы диванда боласыңдар. Так, Алихан, мынау сенің Реттеп алыңдар. Мына сенің сторонам, мынау менің сторонам. Сторонам. А сен мына жерде отырсың, мен мына жерде. Мынау Стой, плед стой. общий болады. Мен қазір мынаны ашып берейін, иә, сонда сендерге кішкене орны О, көп да, болады, да, иә? да, да, да. Ал, мінекей, ашып бердім. Бұл енді жатып ұйықтауларыңа, иә? Ал, қазір Біз не істейсіңдер? Ретте, Аяна, мына жерді кішкене. Реттейміз, конечно. Так, мынаны мен добавляю. Шоным жатыр менің, шоным жатыр менің ұйықтап. Деп ұйықтайды сосын. Әлі ұйықтамайсың ғой. Қазір обедтеріңді әкеп берем, обедтерін ішіп алыңдар. Мынау менікі. Давай, раскладывай. Сендер мына жерді жинай беріңдер, ал мен обедтеріңді дайындап әкеп берейін, иә? Ага. Ага. Давай, әкел. Так, пока мен обедтеріңді дайындап әкеп бергенше, Аяна, жаңа мен тәттілеріңді әкеп бердім ғой, сонымен перекус жасап алыңдар, иә? О, перекус! Бірінші реттеп алыңдар мына жерді. Блинский. Ана көрпені бүктеп қой. Так. Одан кейін мынау перекустарын, Аяна, сендердің 24 сағатқа ұмытпа, иә? Моя Лена. Давай я. Үй, мынау өзіне бөліп алыпты пластилинді. Екеуің ойнайсыңдар, иә? Иә, когда скучно станет. Мхм. Алина, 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 Алина. Так, мынау маған бумага, білмеймін. Зачем? Ол маған что-то рисовать. Керек бола ма? Конечно. Ал, көр енді. Сонымен жерге түспейміз. А если мынау жерге түсіп қалса? Жоқ, это не считается. Главное, сендер түспеу керексіңдер. А, все, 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 понял. Екеуі қасықтарын ұмытып кетіпті. Мынандай соктарына ыдысына бара жатырмын. Мә, реттеп қойыпсың ғой мына жерді, Аяна. Да. Уау. Рахат шығар, иә, өмірлерің. Ал, ұста, мінекей. Жаңа қасық сұрадыңдар ғой. Ала ғой. Мә, Шон. Давай, бір, екі, үш. Жаным менің. Не жейсіңдер? Йогурт, конечно. Йогурттан бастайсыңдар ма? Пипи. Міне, йогурт. Аянаға бер, ашып береді. Төкпей жеңдер енді. Абайлашы только, Алихан, пожалуйста. Мне кажется. Төгіп алмай енді, ашып берсейші енді. Туда. Кәні. Туда. Капелька, капелька. Алихан, осы диванға төкпесем болмайды. Әкел ананы. Шон. Ой, ой, ойсың ғой. Ал, астарың дәмді болсын. Мен әлі обед дайындап жатырмын. Арасында түсіріп жатырмын видеоға бұларды. Кеттім. Қарны ашып қалыпты ғой менің жанымнан. Ас болсын жаным. Мәссаған, Шон. Ал, давайте. Иә, давайте. Давайте. Түспейміз диваннан. Ахай, Ахай. Диваннан түспей, понял? Өлең қайда сен вообще? Ал, келе жатырмын. Ой, түспе, Шон, аяғыңмен баспа. Да не сгорела. Давай. Давай, мін тез, түсуге болмайды. Билеп жатыр екен ғой, ой, молодец. Давай диван үстінде билейміз. Қана, не істеп жатсыңдар? Ой, биші екен ғой, биші. Уже жеп бітіпсіңдер ғой, иә, соктарыңды ішіп. Ой, сенікі, иә, сенікі. Ана тұр ол жерде. Ал, Аяна, не істейін деп жатсыңдар? Қазір мен мынадан бірдеңе жасаймын. Қайсыдан? Алиханға только жеу болса болды. Алиханға только сотка, тамақ, все. Жататын жер. Басқа еш нәрсе керек емес, иә? Жататын жер. Кәні, не істейін деп жатсың? Мынаның бәрін тығып тастапсыңдар ғой мына жерге. Пластилиннан істегің келіп жатыр ма? Крем. Соткадан жалыққан шығарсың, а? Қазір идеяларды қарайын. Не істеуге. Аяна өз-өзіне күтініп 24 сағат бойы енді осылай күтесің бе өз-өзіңді? Мен басқа не істеймін? Увлажняющий парфюмерный крем. Сіз алып бердіңіз. Так, пластилин. No, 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 no. Мәссаған, ағым почти бітіп қапты ғой. Не жасайсың одан? А, ара жасаймын. Ну, Ара. давай. Так, Сен жасай бер, а мен кейін түсіремін сосын. Иә. Осылай сорпасын обедіне келе жатырмын. Ал сендер не істеп отырсыңдар? Қалай өтіп жатыр дивандағы күндерің? Вообще улет. Мына, Аяна, саған обедіңді құйып әкеліп бердім, мына жерге ішіп ал. Міне, мына жерге қояйық қазір. Наның тұр, міне, сорпаң тұр. Так, Ахай, жерге түспе. Түспе, түспе, давай, тез, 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 тез. Ай! Күйіп кетесің қазір. Шон, Шон, жарайды, Шон, Шонға сот жоқ. Шон, Шон, ол қазір ана жақтан ішеді обедін. Жүре ма? Сен осы жерден ішіп ал енді. Ал, ас болсын, Аяна. Кәні, араңды жасадың ба? Иә. Кән? По-моему, көріп тұрмын ғой деймін, аха. Вау. Көзі қайда? А, көзі мына жақта тұр ма? Так, сотка ұстамай тұр ғой менде. Так, фиксировать етіп тұрған жоқ. Короче, міне, достар, осындай екен. Мынау не, көтені ма? Иә. Арада ондай болмайды ғой. А, жалить ететіні ма, типа? Ой, Аяна. Жарайды, стоп, болады. Сотка көріп, рахаттанып отыр екенсің ғой, иә? Иә. Енді тамағыңды ішіп ал, жерге түспейміз. Ас болсын. Рахмет. Ал, екеуі енді чокопайларына кірісті. Мен бұны чокопай деп жүрсем, бұл бізде чокопир екен ғой, оқымаппын да. Аяна. Ей, шаштың ақырын, Шон. Міне, мына жерге шаштың, Шон. Ал, астарың дәмді болсын. Рахмет. Екеуі сотка көріп отырған. Маршмеллоу. Достар, біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Иә, біздің Аянаның Тикток каналы да бар, иә. Тиктогына, Инстаграмына подписка жасап қойыңыздар. Егер видеомыз ұнаса, лайк басып, достарыңызбен Комментарий. бөлісіп, жақсы комментарий жаза кетіңіздер. Иә. Иә, біздің каналымызды көбісі подпискасыз көреді екен, сондықтан да подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Ал кеттім мен енді ар жаққа. Енді пландарың не істейсіңдер? Сотка көресің бе? А, идея. Қандай? Жеймін. Сосын? Бірдеңесін. Әні, только жеу ғой бұлардікі, иә. Шіркін ай, осылай диванда жатып алып, тамақ дайын алып келіп, қолда сотка болса, мен де жатар едім 24 сағат деп, иә. Ал Конечно. Выходнойларың, демалыстарың сәтті өтсін. Ал че-то екеуінің дауысы шығып кетті ғой. Мәссаған, е, е, ақырын. Ой. Екеуің таза іштерің пысқан ғой деймін, иә. Мынаның бәрін жиыстырып қойыпсыңдар ғой, жейтіндердің бәрін жеп тастапты. Ой, Алихан, маған беседка. Все, давай. Ага, телефон, как всегда. Ойна, Шон, ойна. Мәссаған. Е. Ахай. Ахай, телефонды ала тұр. Телефонды қоя тұр. Ойна, ана, Аянамен ойна. Болмайды, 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 жерге түспе. Айтсаңшы, мен әкеліп беремін ғой. Өй, о жаққа шашпасайшы енді, диванға шаш. Әпер, Аяна ойнай алмайды оны. Все, онда Алихан мына челленджге қатыспайды. И так та қатыспайды ғой, ол басында айттық қой, Аяна сразу. Просто вид істеп жүрген адам ғой бұл. Аяна, бірақ сен жерге түсуіңе болмайды. Нет, не надо, мына жерде моя чистая, чистая зона моя. Да? Не надо, пожалуйста. Ендеше мына жаққа төгеді. Ой, ой, ой. Не надо. Вау! Кәні, не таптың? Достар, трэш болады. Кәні, не таптың? Вау. Аяна, маған бәрібір, жерге түссең, қазір өзіңнің жизнің кетеді. Сосын «Провалила Аяна челлендж» деп шығарамыз. Дан, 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 дан. Әшің әбден пысты ғой деймін, иә. Далаға қарасайшы, мына терезеден қарашы. Вау! Ахай қарай алады. Аяна, отырасың, может, чуть-чуть отырасың? Мен камераны өйткені түсіре алмаймын, сен бойың ұп ұзын. Не болып жатыр далада? Қар жауып тұр ма? Вот осыны қарап отырсайшы, қар жауып жатыр, ән. Иә, күшті погода болып тұр. Не істейсің енді? Тағы не бар еді? Блокнотыңды алып шықсайшы. Менің number two блокнотым. А, number one мынау ма? Number one мынау, ана үлкені number two. Бұл блокноттарың әлі біткен жоқ па? Обзор жасау керек еді ғой. Короче, мына жерде Ух English. ты, пока көрсетпейміз, сосын кейін видео түсіреміз, иә. Енді не етсейші, блокнотыңды толтырсайшы, сонымен уақытың өтеді. Бір несін не етейінші, бір несін, бір бетін. Адамдар, мен істедім. Не дейді? Қалаумен дей ма? Это көзім айтып, көзім айтып көрген. А, өлең ба? Иә. Жақсы. Ой, ой, мынау поплыл, поплыл. Сосын көрсетеміз, Аяна. Давай енді, ал, блокнотыңды істе енді отырып. Алиханға бәрібір, главное, диванға осылай түсіп алды. Так, Алихандікін ішейін бе? Нет. Сосын өзінікін іздейді ғой. Не істеп жатсың? Ай, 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 хитрюга. А блокнотты кім жасайды? Күшті ғой, сенің өйстіп күнің өтті, иә. Қазір біраздан кейін уже қараңғы батады, уже ұйықтайсыңдар. Ал осымен, мінекей, түн де батты, ұйқылары да келді, сотка көріп жатыр екеуі, ұйқыға жатты. Сонымен, 24 сағат диванда деген челленджіміз осымен аяқталды. Ал, достар, біздің арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал енді сау болыңыздар, подписка жасап, лайк басып кетіңіздер. Ұйқың ашылып кетті ма, доча? Иә, соткаларыңды біраз ойнап жатыңдар, ұйықтаңдар. Қайырлы түн, Шон. Пока, пока, қайырлы түн. Шон, айтшы, қайырлы түн. Я тебя люблю, жаным менің. Давайте. Сау болыңыздар. Иә, ал сау болыңдар.